Амансыздар ма, құрметті оқырмандар? Каналыма қош келдіңіздер. Қазақ тілі каналының дамуына үлес қосып жатқан әрбір жанға алғысым шексіз. Каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Баяғыда бір көзі соқыр, бір аяғы шолақ патша болған екен. Бір күні өз портретін салдырмақшы болып, еліндегі барлық суретшілерді шақыртады да, суреттен денемнің кемістіктері байқалмайтындай болсын деп қатаң шарт қояды. Мұндай талапты мүмкін емеске санап, көпшілігі қолдарынан келмейтінін білдіреді. Арасынан бір суретші ғана тапсырманы мойнына алып, тәуекелге бел буады. Біраз уақыттан кейін елді таңдай қақтырған сурет дүниеге келеді. Суретте патшаның дене кемістіктері мүлде жоғалып кетіпті. Қалай дейсіз ғой? Патша қолына мылтық кезеніп, шолақ аяғымен тізерлеген күйі соқыр көзін жұмып, әлденені көздеген сипатта тұр екен. Әттеген-ай, өзгелердің болмысына осылайша қарай білсек игі еді. Кемшіліктер қанша айқын болса да жасыра біліп, ұтымды пайдалану шеберлігін меңгерсек игі еді. Кемшіліксіз пенде жоқ, болмағанда болмақ та емес.